Сәлеметсіздерме, кеше күні әлеуметтік желіде таралып, үлкен аңыз қозғаған бір оқушының жіберген математика 5-ші сыныбындағы өрмекші мен шыбын туралы есеп болды. Онда алдымен көрмегендеріміз болса, қандай есеп, қандай мәселе болды екен, соны тамашалап алайық. Бейтіпті. Үш шыбын мен екі бөлмекшіде, енді үш шыбын мен екі бөлмекшінің аяқтарын қосқанда 34 аяқ бар. Екі шыбын мен екі бөлмекшіде екі шыбынның аяқтарын мен екі бөлмекшінің аяқтарын қоссақ 28 аяқ бар. Шыбында неше аяқ бар деген? Шыбынды өлтіріп енді эксперимент жасадық. 6 аяқ бар екен, енді бөлмекшіні өлтірейін деп жатырмыз. Неше бөлмекші аламыз деп? Кейін екінші сұрағы шыбын өлмекшіде неше аяқ бар дейді. Тетекске сұрағы қара. Міне. Мынау. Мынау. Міне. Үш шыбынмен. Есептің берілгенін байқадыңыздар. Үш шыбынмен екі өрмекшіде қанша 34 аяқ бар дейді. Ал екі шыбын мен екі өрмекшіде 28 аяқ бар. Шыбында неше аяқ бар, өрмекшіде неше аяқ бар деген есеп болды. Енді бұл есепті теңдеу құрып шешеміз, былай шешеміз деп жатқан әртүрлі көзқарастар болды. Не болмаса баланың ешқандай несіне келмейді. Мен аштық деп жатқан елдер болды. Енді мен алдымен математик ретінде осы есепті қалай балаға түсіндіруге болады деген мәселені бірінші талдап көрсетейін. Енді бұндай есептерді қайтуға болады. Мысалы, мынау бірінші өрнекте мынаны шыбын, үш шыбын, екі өрмекші деп жазуға да болады. Енді мен суретін қоя салдым. Тең 34. Осылай жазып аладымызда енді не істейміз ары қарай? Қарап отсаңыздар, мына жердегі бірінші өрнектегі қандай екі өрмекші мен, бірінші өрнектегі екі өрмекші мен, екінші өрнектегі екі өрмекшінің саны қандай болып тұр? Тең болып тұр екен. Ал енді мынаған қарайық, шыбындарға қарайық. Онда мына жерде қандай үш шыбын, оның екі шыбынын алатын болсақ, ол мына жақтағы екі шыбынның аяқтарының сандары қандай болады? Тең болады. Екі шыбында неше аяқ болса, мына да екі шыбында қанша сонша аяқ болады. Енді ары қарай қараңыз. Мына жерде 34 аяқ, мына жерде 28 аяқ. Сонда 34 аяқ 28 аяқтан қаншаға көп екен? 34-тен 28-ді азайтатын болсаңыз, қанша? 6. Бұл не? Яғни 34 28-ден неге артық болды деген мәселе шығады. Неге артық болды? Себебі мына жерде міне өрмекшілер тең, ал шыбындар мынаған қараған кезде бір шыбынға артық болып тұр. Демек мына артық болып тұрған 6 аяқ ол мына жердегі бір шыбынның аяқтары. Демек бұдан не шығады екен онда? Бір шыбында 6 аяқ бар деген мәселе шығады екен. Енді шыбынның аяқтарының санын таптыңыз, ары қарай өрмекшінің аяқтарының санын қалай табуға болады? Онда енді мынау, не болмаса мынау кез келген орнына қоясақ болады. Мына жерде қанша? Бізде 2 шыбын болса 6 аяқтан әрбіреуінде қанша? 2 көбейту 6 тең 12 аяқ болады онда мына шыбындарда, иә? Онда сіз 28-ден 12-ні азайтатын болсаңыз қанша болады? Онда 16 болады. Демек 16 деген ол мына екі өрмекшінің аяқтары болып қалды. Сонда бір өрмекшіде қанша деп сіз қайтесіз? 16-ны 2-ге бөлесіз, сол кезде бір өрмекшіде 8 аяқ болады екен. Енді ары қарай бұл шыбын мен өрмекші туралы есеп қайдан келді, қалай болды деген мәселе тууы мүмкін. Енді ертедегі жаңағы Қытайдың математикаларында, Гректің математикаларында осындай есептер кездеседі. Ол қандай болып кездеседі? Тауық пен қоян болып кездеседі көп жағдайды, иә? Тауықтарда мен қояндардың бастарының саны мынанша, аяқтарының саны мынанша, ода қанша, жаңағы қоян қанша, тауық қанша деген сияқты. Енді оны ары қарай кеңейтілген түрлері осындай өрмекші шыбындар болып кетеді. Ал енді осыған байланысты біз мынау 3-ші класқа арналған математика логика кітабын негізі жазған болатынбыз. Сол жерде
жаңағы тауық пен қоян мәселесі деп аталатын мәселені арнайы жазып, соған жорамалдау тәсілі деген тәсілді көрсеткен болатын мен. Оп, оңай жаңа арифметикалық осындай тәсілдермен шешуге жорамалдау тәсілі деген тәсілді ұсынған болатынмын. Бұны пандемия кезінде жаңағы тегін сабақтар барысында мен өттім Инстаграмдағы парақшамда. Енді сол кезде қатысқан оқырмандар бұл туралы жақсы біледі деп ойлаймын. Енді семинарлар барысында да бастауыштың мұғалімдеріне үнемі осы тәсілді үйретіп келе жатырмын. Ол мұғалімдерде, республика көлемінде біздің семинарға қатысқан мұғалімдер бұл тәсілді жақсы біледі. Бірақ мен жаңа бұл қандай типтегі есеп деген нәрсе туралы айтып жатырмын, бірақ мен бұны осы тәсілмен шешкемін жоқ. Қандай? Тағы да біздің 4-ші класстарға арналған, бастауыш сыныпқа арналған логика кітабымызда жою немесе арылту тәсілі деген тәсіл бар болатын. Сол тәсілді пайдаланып шығардық. Яғни, екі белгісізі бар, бірнеше белгісізі бар есептерді қандай тәсілдермен шешеміз? Себебі ол теңде оқымаған бала. 5-ші кластың есебі болып тұр ғой бұл. Теңде оқымаған, жаңа сияқты теңдеулер жүйесін құрып шешуге болмайды. Сондай жағдайда логикалық тәсілдермен қалай шешеміз деген тәсілдер көрсетілген. Мен есепті талдап түсіндірдім. Бұл есеп баланың жас ерекшелігіне келе ма, қиын ба, оңай ма деген мәселелер туралы әрине тағы да оқырмандардың еншісінде болсын. Әлеуметтік желіде енді үлкен аңыз қозғады деп айтып жатырмыз. 400-ге таяу бөлісу болыпты. Біреу жаңағы баланың миын аштық шыбыны несі, өрмекшісі несі деп жазса, ал енді біреулер логикалық есеп қандай қиындығы бар деп өз пікірлерін айтып жатыр. Комментарийларды қарап отырсаңыз, сыбап отырғандардың көбірек екенін байқайсыз. Осы пікірлерді қарай отырып, біз қалай болып бара жатырмыз, біздің болашағымыз, жасырпақтарымыз қалай болады деген мәселе сіздерді толғандырмай ма, қалай ойлайсыздар? Әрине біздің оқулықтарда мәселе жоқ емес бар. Енді уақыт болса ол туралда арнайы тоқталатын боламын. Бірақ енді біз жаңағы қоғам болып, мектеп болып, атана болып, ұрпақты қалай тәрбиелеп жатырмыз деген мәселе менің жүрегімді ауыртады. Сіз қалай ойлайсыз? Өз пікіріңізді қалдырып көріңіз.